павлодарда ковидке қарсы егу жұмыстары жалғасып жатыр бұл күнге дейін өңірде спутник ви вакцинасының бірінші компонентінің 64595 екінші компонент бойынша 24662 адам егілі білгірді. қала бойынша медициналық мекемелерден басқа төрт вакцинациялау пункттері қызмет етіп тұр осы уақытқа дейін аймақ тұрғындарының мыңға жуығы qаzвак екпесінің бірінші компонентін алды ал арабтық хаятвак вакцинасының бірінші кезеңнен жеті жүз адам өтті қала бойынша емханалардан басқа төрт егу пункттері жұмыс істеп тұрса жуық арада тағы үш сауда орталықтарында вакцина салу орындарын ашу жоспарлануда ертіс олимпик бассейннің ғимаратында орналасқан пунктіге күніне жиырмадан жүз отызға дейін адам келетін көрінеді солардың бірі зейнеткер николай шмид та өз денсаулығымен жақын Қауіпсіздігі үшін екпе салдыртты когда стали делать екпе сала бастағандан ақ мен бірден салдырам деп шештім өйткені өмір сүргін келеді бәріне де салдыртыңыздар деп кеңес берер едім Қызымда салдыртты бірінші компонентті салдыртқаннан кейін өзімді тамаша сезіндім ешқандай кері белгілер болған жоқ Бүгіміне екіншісін салдырттым делайте прививки делайте это жизнь все таки надо стараться ал төртінші емхананың бас медбикесі ирина дьяконова бүгін вакцинаның екінші компонентін алды күнне жүздеген науқастармен байланыста болатын маман екпені әр адам салдыртуға тиіс деп считаю что это должны сделать каждый тек медицина қызметкерлері ғана емес қаланың әр тұрғыны екпе алуы керек деп есептеймін бұл эпидемияны тоқтатудың жалғы жолы таза ауада алып қыдыру үшін ойын сауық орындарына театр мен киноға еркін бару үшін бәріңіздің де келіп екпе алуларыңызды өтінемін павлодарға осы күндері вакцинаның үшінші түрі араптық хаят вактың 7000 дозасы келіп жетті алдағы уақытта аталған екпенің үлкен жеткізілімі күтілуде гүлсара мәлікова досымбек тоқай ертіс ақпарат